Қыстың қамын жаз ойла. Үкімет су тасқыны кезеңіне қазірден бастап дайындалып жатыр. Жаздың соңғы айында төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов Қызылорда облысындағы Сырдария өзенінің арнасын тазартуға бөлінген қаражат 3-ші жыл игерілмей жатқанын айтты. Шымкент қаласы мен Батыс Қазақстанда да дайындық жұмыстары нашар жүргізіліп жатыр екен. Онымен қоса 102 гидротехникалық құрылыста су тасқыны қаупі бар екені анықталды. Үкімет мүшелері күз-көктемде болатын қауіпке қаншалықты дайын? Премьер-министр жауаптыларға қандай тапсырма берді? Өмір Серікбекұлы жіпке тізсін. Я, шынымен үкімет осы жолы су тасқыны кезеңіне дайындықты ерте бастан пысықтап жатыр. Былтыр болған топан судан сабақ алғанға ұқсайды. Төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпхановтың айтуынша, су тасқынына қарсы 214 іс-шара жүзеге асырылуы керек болыпты. Алайда осы күні оның 88-і ғана орындалған екен. Оған 14 миллиард теңге жұмсалды дейді министр. Су тасқынына қарсы жұмысты Шымкент қаласы, Қызылорда мен Батыс Қазақстан облыстары кешеуілдетіп жатқан көрінеді. Онымен қоса табиғи апаттың алдын алуда өзге министрліктер де өз міндеттерін тиісті деңгейде орындамай жатыр екен. Экология және ресурстар министрлігі Ақмола облысында есіл контррегулятордың құрылысын кешіктірді. Осыған байланысты осы уақытқа дейін мемлекеттік сараптама рәсімдей өтпеген жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеу бір жылға жуық жүргізілуде. Құрметті әріптестер, тәжірибе көрсеткендей қарастырылған су тасқындарына қарсы іс-шараларды уақытында орындамау үлкен су тасқынына салдарына және шығындарға әкеледі. Сырым Шәріпхановтан кейін экология министрі Зүлфия Сүлейменова мінберге шықты. Алайда әріптесінің сөзіне жауап берместен өзінің баяндамасын оқыды. Сөзіне сенсек, елдегі 206 гидротехникалық құрылыстың 102-сінде су тасқыны қаупі бар. Ал мұндай нысандардың қасында 296 елді мекен орналасқан. Онда 2 миллион 500 мыңнан астам адам тұрады. Жауапты ведомство су басу қаупін жою мақсатында 41 гидротехникалық құрылысты жаңартып жатыр екен. 2017-2022 жылдары аралығында 16 нысан қалпына келтірілді. Оның ішінде Алматы облысында жинақтау көлемі 42 миллион текше метр қызылағаш су қоймасы қайта жаңартылды. Биыл тағы 2 су қоймасы қалпына келтірілуде. 5 нысанды 2025 жылдың соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Премьер-министр Әлихан Смайылов суға жақын жерде үй салу талаптарын күшейтуді ұсынды. Себебі былтыр дәл осындай орындарда тұрғызылған баспаналарда су шайып кеткенеді. Енді үкімет басшысы қыс түскенше су тасқынынан қорғау шараларын аяқтауды тапсырды. Сонымен қатар, 2 аптада бұл жұмыстардың нақты жоспарын ұсынуға пәрмен берді. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.